Жамбы ату – қазақ халқының ұлттық ойындарының бірі. Бұл ойында шабандоз ат үстінде шауып келе жатып, нысанаға оқ атады. Ойынның басты мақсаты – мергендікті, батылдықты және ептілікті шыңдау. Біздің ойынымызда жамбы ату ерекше түрлендіріледі. Осылай ұяшықтар шығып, біреусін таңдайсыздар. Сұрақтарыңызды жазып, төрт жауапты да жазасыздар. Егер оқушы қате жауапты басса, біздің жебеміз мүлт кететін болады. Егер де оқушы дұрыс жауапты белгілейтін болса, жебеміз нысанаға дөп тиетін болады. Бұл ойын оқушылардың зейінін арттырып, білімін тексерумен қатар, ұлттық мұрамызға деген қызығушылығын оятады. Кері қайту батырмасын басып, алғашқы бетімізге ораламыз және де жауап берілген ұяшықтар осылайынан түсіп отырады. Бұл бізде интернетсіз ойналатын ойын. Осындай PowerPoint-та жасалған анимациялық қызықты ойындар менің парақшамда алдағы уақытта шығып отыратын болады. Құрметті ұстаз, менің парақшама тіркеліп, өзіңізге сақтап, лүпіліңізді басып кетіңіз.